Эй, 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 ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Раха Блокс. Иә, достар, біз бүгін тығыл болмаса өл деген ойын, достар. Спрячься или умри деген режим өте қызық. Сіздер лайк басып, арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткіземіз. Ал біз видеомызды бастаймыз. Қараңыздар, достар, мен уже тығылып бастап жатырмын. Так, транс успех дейді. Так, бізге, достар, ең бастысы, бұл ойын маған қатты ұнайды. Негізі телефондағы бір ойын бар еді осыған ұқсайтын. Осыны тығыламыз. Қазір оны 3 минуттың ішінде, бізге почти 3 минут 30 секундтай күтуіміз керек. Давай, мен осы жерге тығылып қаламын. Ой, тамағым әлі ауырып, достар. Так, бізде уже іздеп бастап жатыр. Так, ана жақта уже біреу жүгіріп жүр. 10 секундтан кейін, достар, көз тұр ғой анау жанып: жеті, алты, бес. Сол кезде бәрімізді бір көрсетеді да и қайтадан жауып қалады, чтобы аналар ах ой деп айқайлап жатыр ғой, достар, қараңыздар. Трансформация деген, типа келеген қалаған затқа айналсақ болады. Мына жерде автоматтар бар екен. Өте қызық режим, достар. Достарыңызбен ойнап, тығылмасақ, ойбай, тығылмашақ сияқты, типа сондай ойын. Так, достар, надеюсь, мен нормальный жерде тұрмын, мен қазір көрмейді. 3 минут шыдау керек, достар, бізге 3 минут шыдау керек. Мында біреу жүр, қараңыздар, қасында біреу жүр, андай сетка ма, забор сияқты бір ағашта тұр. Так, ой, тағы көрсетіп қояйын деп тұр бізді, қараңыздар, достар. Так, тығылып қалу керек негізі ше маған. Ар жақта қызыл жанып тұр ғой. Так, бізде әлде мында алты адам бар екен тығылып жатқан. Так, мен әдейіге мына жерге тығылдым, потому что мен мына жақта тұрғанымды білмеу керек, достар. Так, выживших шесть, скрывающихся дейді. Аха, түсінікті. Ана мында неғып жүрсің, ау? Қазір көріп қояды ғой сені. Құрып кетсе, қазір мен палить етіп қоясың ғой. Жүрсің, қараңыз, асқабаққа айналып кетті. Так, а мынау не бәле? Крик, типа өзіңді көрсетіп қояды екен, оказывается. Так, қайтадан көрсетейін деп жатыр. Так, достар, мен мына жерге тығылып қалдым, потому что мен көріп қояйын деп жазады. Так, ойба, мұны атып шығып жатыр. Ей, құр ана. Жоқ, жаным азайды, жаным азайып кетті, жаным азайып кетті. 45 жаным бар, 45 жаным бар. Тек тезірек қашып кету керек бізге. Қашып кет, қашып кет, қашып кет. Так, мен көрген жоқ, надеюсь. Мынаның қасына барамын, потому что мынаны атсын деп отвлек кетеміз и резко былайынан тығылып қаламыз, достар. Көрдіңіздер ма, мен таппай қалады. Сондай кезде асқабақ мәң мәң болып қалды. Ана тентек көрмей қалды, асқабақ кетіп қалған. Мен атпашы, мен атпашы. Ой, хорош, мен атқан жоқ, достар. 50 секунд шыдау керек, почти 50 секундтай шыдау керек. Ойбай, даусым, тамағым ауырып кетті ғой, құрсын. Так, бізде тыныш қана тұрамыз да, достар, осы жерде жақын тұрамыз да. Ондай кезде вообще көрмейді, достар. Сетка самый лучший деп ойлаймын. Так, асқабақты аламын да, менде бір идея бар, мынаны артына тығылып қаламыз. Конечно, достар, изи тығыламыз ғой. Өлә, көріп қалдым мен. Вряд ли маған келеді қазір, жақын жүрген адам ешкім жоқ, потому что ар жақта біреу қашып жүр. 20 секундтан кейін ұтатын боламыз. О, қараңыздар, достар, дальше мынаның үстіне шығып алсақ болады. Өте керемет. Бұл жерде жақсы ойнасаңыздар, достар, выживать етесіздер ғой. Вызов пиклин дейді. Бұл не бәле? Достар, 10 секунд қалды, не істейміз? Қазір шығамыз уже, қазір 5 минуттан кейін, ойбай, 5 минут, 5 секундтан кейін. Че там, көрмей тұрсың ба, неме? Бір очко атсай бер. А, сол көрмейді ғой мынау не. Біз жеңдік, достар, керемет. Біз жақсы тығылып қалдық. О, қазір мен осыдан кейін мен ататын боламын ба? Иә, мен қазір сендерді жазалаймын ғой. Так, бізге лоббиға шығарды. Менде 118 монета бар. Так, онда 249 монета жинаймын, сонымен автоматтың скин береді маған. Надеюсь, бір скин түседі деп ойлаймын. Так, 20 секундтан кейін катка басталады, достар. Так, достар, мен кім болам? Мен искатель болам. Керемет, қазір көрсетемін сендерге қалай ойнау керек екенін. Ищем предмета дейді, 10 секунд. Стать скрывателем дейді. Нет, скрыватель болмаймын, потому что мен бағана болып қойдым. Эй, эй, эй деп па. Так, о, от первого лица екен, оказывается. Так, кеттік, бастаймыз. Мен ана жерде біреуді көріп тұрмын, бір очка, берге бері. Мә, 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 дальныйдан барады екен, оказывается, достар, менде скин болғанда тема болушы еді ше. Так, мына туалеттің несін кейіпкері болып қалды. Так, атамыз, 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 атамыз. Ой, оқтап қалған несін сорлы. Атамыз, атамыз. Ей, оқтап қала бермеші. Так, давай, давай. Ой, бос, ат, ат, ат. Ай, красава, біреу минус, достар, біреуін өлтірдім. Так, біреу минус. Енді кім бар? Пока көзге ешкім көрініп тұрған жоқ. Так, онда өзіміз былай іздейтін боламыз. Мынаны атамыз, атамыз. Жоқ, пока тишина. Асқабақ странно тұр. О, так, анаған барам жақын жерде. Так, значит, мынау сетка болып тұр екен, жалмауыз. Так, 10 секунд, өледі ол қыз. Так, біреу өлтірдім, екеу, екі, екеу минус. Так, біреуін осы жерден көргендей болдым, достар. Қай жерде болды ол? Жоқ, бұл емес, бұл емес. Осы жерде болды ол. Таппай жатырмын. Жапырақ та болуы мүмкін, достар. Жапырақ тоже. Жапырақ тоже жақсы рөлді ойнайды. Так. Мә, бізде уақыт жоқ, тезірек қимылдау керек. Жоқ, ол емес. Мына жерден. Қазір 10 секундтан кейін көрсетеді, достар, мен қуалап тұрып өлтіремін. Көзіме түспей жатыр. Так, біреуін көрсетті. Так, мына жерде бір крысаны барамыз и дальныйдан атып тастаймыз. Атамыз, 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 атамыз. Жан азайды уже. Так, мынау жалмауыз менен тығылам деп ойлап жатырсың ба? Е, мен кезген ойнаған 4 жылдай болды. Ей, берге бер. Управлениесі қиын ше Роблокста, достар, қараңыздаршы. Так, ускорение қосып жіберді. Көмектеспейді ускорение. Так. Көрдім, көрдім. Ана жақтан. Ей, ей, мынау управлениесі қандай, қандай? Так, тұрамыз да өлтіріп тастаймыз ғой, короче. Ей, өлмей қалды. А, өлді, өлді. 3 килл болды сонымен. Так. Ойбай. Менде 3 килл бар. Так, ана жерде бір мынау не, сұрақ белгісі? Мынаны таңдап көрейікші. Опа, біреуін көрдім. Ускорение басып көру керек еді ше. А, ол емес. Қайсысын көрсетті бізге? А, міне, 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 міне. Давай, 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 давай. Жан азайды, жан азайды, жан азайды, жаны азайды. Так, ускорение қосамыз. Ана не беле экран бетіне кетпей жатқан. Давай, давай, төрт килл болады сонымен, достар, походу. Так, өлтірдім. Тема. Тема, тема. Так, уже бізде 1 минут 30 секундымыздай бар. Почти аз уақытымыз қалды. Бес адам тығылып отыр ғой, достар. Мына ойнамайтсыңдар, ойнаңдаршы, шеш. Құрсын. Ар жақта біреу жүр. Так, опа, жақын жерден өлтіруіміз керек. Так, ол шепте тұрамыз. Атамыз, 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 атамыз. Минус, жан аз екен. Так. Так, ускорение қосамыз. Тезірек баруымыз керек. Қазір ұтылып қалатын боламыз. Туалет емес. Неше килл жасадым? Ұмытып қалдым, достар. Так. Мына жер что-то подозрительный. А, мына шөп. О, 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 таптым, таптым. Өлдің ғой сен, бірашка, жаман жерге туып қалыпсың ғой. Мен сені көрмейді деп ойладым ба, не? Е, ананы қашып кете сала ма дедім ғой. Мә, достар, 40 секунд қалды. Үшеу қалды. Ойлаңыздаршы, екеу қалды енді. Ат, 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 давай, давай, давай. 30 секунд қалды. 30 секунд. Жібермеймін сен, бірашка. Бәрібір жібермеймін сені. Сонымен біреу қала ма, достар? Мынаны өлтіруіміз керек. Ай, хорош, екеу қалды. Мә, достар, сәл бір 10 секунд па, 20 секунд та жетпей қалды бізге. Аналар тығылып отыр. Ананы қараңыздаршы. Елка ең үстіне тұр ғой, жалмауыз. Өлтіре алмаймыз біз ананы. Ана крыса қалай кетіп қалғанын білмейміз. Ойбай, так, өлтіре алмаймыз, өкінішке орай, бізде уже 4 секунд қалды. Жан азайып кетті ананың негізі. А, так, менде нешеу? Менде 6 килл, 36, 120 дейді, керемет. Жақсы урон беріппін, лучший игрок болдым, достар, мына жерден ату жағынан. Так, приятель дейді, достар, мен тығыламын қазір. Басқа картаны таңдадық біз. Қазір тығылатын боламыз. Надеюсь, нормаль жерге тығылмаса, начать кетуге бола ма? Жоқ, болмайды екен, өкінішке орай. Е, мына жер не очень ғой, достар, тығылатын жер аз ғой. Неге? Мынаның үстіне шығып кетсем қалай? Мына жерде дым жоқ, достар, қараңыздаршы, аналар уже шықты ат. Мені көріп қояды, достар, походу. Мені көріп қоятын сияқты. Мен не то жерде жүрмін. Келе жатыр. Так, қатып қаламыз. Даже камера, камера жылжытпау керек еді ғой. Көріп қойды мен. Өлә, еще жай қимылдаймын ғой, достар, неге? Так, скорость, мына есікке сыймай қанша. Так, былайынан өтіп кетеміз. Так, былайынан өтіп кетеміз. И мына жерге секіреміз. Өлә, бәріміз көрсетіп қойды, достар. Мені іздеп жатыр, мені іздеп жатыр. Мен, походу, өлетін сияқтымын. 20 жаным қалды. Мен қуалап жатыр ғой, достар. Немене бәлесің сен? Кетші басқа жаққа. И так жаным азайып кетті, қараңыздаршы. Өлдім мен. А, жоқ, ой, хорош. Хотя, а, өліп қалдым, достар. Так, достар, өліп қалғаннан кейін мені не қылып қойды? Ататын қылып қойды, типа іздеуші қылып қойды. Мында екеу жүр ғой. Так, столдың астында біреу жүр, қазір оны өлтіреміз. Е, бала, бала, үстің шалы қаяққа кетіп қалды анау? Ема, тез кетіп қалды ғой. Ай, жоғалтып алатын болдым ғой мен аны. Давай, давай, давай. Е, мына лестницадан жай шығады ғой, е. Так, давай, давай. А, қаяққа кетіп қалды анау? Таппай қалдым, позор. Достар, мына карта сіздерге таныс па? Брейн Рот деген картаны ойнайтын боламыз. Қараңыздар, өте керемет. Мына жерден слишком тауып қоятын сияқты бізде. Қараңыздар, тығылатын жер аз бізде. Мен мынандай балерина капучино бар екен мында. Қараңыздаршы, Брейн Роттағы тығылатын жер әдемі қылып қойыпты ғой. Так, если біз былай тұрсақ, палевный болып қаламыз, иә, достар, иә. Походу, артына тұру керек па? Қараңыздаршы, өте қызық карта деп ойлаймын. Қазір қызықтың бәрін. Так, монетаны жинай салайыншы. Так, опа, аха, онда мен мына жерге тығылып қаламын, достар. Осы жерде до конца отырамыз, ұтуымыз керек. Вряд ли ұтыламын мен қазір. А, жоқ, мынау не бәле? А, багіндегі тиынмен сатып алу керек екен ғой. Типа достарыңызды көрсетіп қояды екенсіздер. Че там, іздемейсіңдер ма мені? Так, қараңыздар, тура осылай артына тығылып қаламыз, достар. Бізді білмей қалады деп ойлаймын, бірақ мен, айбей, екеу келе жатыр. Қаш, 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 артыңа қарамай. Вот, 40 секунд бар, 40 секунд. Бізде әлі үш адам тығылып отыр. Вот, вряд ли табады ол бізді. 90 жаным бар, 80, 70, 60, 40. Ей, жанымды азайтып жіберді мынау. Так, былайынан секіріп кетеміз и былайынан кетіп қаламыз, кетіп қаламыз. Қазір сіздерге көрсетемін тактиканы, достар. Так, ускорение басамыз да, монетаны жинаймыз, жинаймыз да, резко мынаны аламыз да, тоқтап қаламыз ғой. Так, аналар мені көрмейді деп ойлаймын. Көрмей қалды, достар. Қараңыздар, мені таппай қалды. Өте қолданыңыздар, пайдаланып көріңіздер осындай тактиканы, достар, өте қызық. Так, трансформация. Так, біз почти 10 секундтан кейін жеңетін боламыз, иә. Алты, бес. Ей, че там, жеге, өлтіре алмадыңдар ма не мені? Ей, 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 өліп қалдым қазір. О, жынды. А, ладно, зато мен почти ұттым ғой. Өзімді палить ете салған болмады да, бірақ. Е, не болды, свет ұстамай қалды ма? Так, достар, давайте осы видеомызды аяқтайық. Өте қызық болды. Тығылды ба, болмаса өл деген режим. Достарыңызбен ойнаңыздар, достар. Давайте, көп көп рахмет. Лайк басып, арнама жазылыңыздар.